Астанада бокстан жасөспірімдер және жастар арасында Азия чемпионаты өтті. Айтулы додада 23 елдің спортшылары бақ сынасты. Бәсекеде түркістандық спортшылар жалпы саны 6 медальді қанжығаға байлап өңірге оралды. 63 жарым келіде өнер көрсеткен Төрехан Сабырхан 6 медальді иемденіп Азия чемпионатының үздік боксшысы атанды. Азия чемпионатында 4 той өткіздім. Біріншісі Иран боксшы, екіншісі өзбек боксшы, жартылай финалда Иордания боксшысы, финалда индус боксшысы. Төрт боксшы ішінде ең қиын болғаны четверг финал өзбек боксшысы деп болды. Аллаға шүкір, Алланың қалауымен төрт тойда бесінен үлесе мен жеңіп шықтым. Сондай қыздар арасында өткен бәсекеде жерлестеріміз 2 алтын, 1 күміс және 1 қола медальді ел қоржынына салды. Шаршалаңда 66 келіде бақ сынаған Айсұлу Мұқит үндістандық боксшымен өткен жекпе-жек тартысты болған айтады. Мен қиын соперницам индус болды. Индуска. Мен жартылай финалда шықтым. Ол қиындау болды, тем өзбектен қарағанда. Ал өзбек оңай болды мен, өйткені ол өзбекпен уже 4-ші рет түсуімде. Айта кетейік, аталмыш додаға өңірде 7 спортшы қатысқан еді. Оларда Шымкент теміржол вокзалында туған туыс дос жарандарымен қоса сала жауаптылары салтанатты түрде күтіп алды.